әр елдің салты басқа, сондай ақ мемлекеттік рәміздер де бір біріне ұқсамауы шарт. Өйткені олар бүтін бір ұлыстың ұлттық рухы мен табиғатынан хабар береді. Алайда байрақтары бірдей елдерде кездеседі екен. Монако мен Индонезияның туларын ажырату мүмкін емес. Бұларға Польшаның да туы қатты ұқсайды. Ал Норвегияның байрағынан алты мемлекеттің туын табуға болады екен. Мұндай жағдай әнұрандар арасында да кездеседі. Израильдің екінші гимніне айналған алтын Иерусалимнің әуені басқыттердің бесік жырынан алынған. Малайзияның ерлік жары да ұрланыпты. 1888 жылы Перак Султаны Лондонға барғанда уәзірі елдің әнұраны жоқ екенін айтуға ұялып, ағылшындарға сол кездегі танымал әуендердің бірін орындап берген екен. Ал Мексика әнұранының сөзі күштеп жазылған. Ақын Франциско Гонзалес Боканегрді құрбысы жарияланған байқауға өлең жазғызу үшін қамап қойыпты. Әлемдегі ең ұзақ гимн гректердікі. Оның ұзындығы 158 шумақ. Ал ең қысқа әнұран жапондарға тиесілі. Ол небәрі 4 жолдан тұрады. Сондай-ақ оны ең ескі әнұрандар қатарына жатқызып жүр. Бірақ ең ескі гимн шумерлердің салтанатты әні. Ол археологтар тапқан тақталарға шамамен 3000 жыл бұрын жазылыпты. Ал ең жас әнұрандардың бірі ретінде еліміздің басты әуенін атап өткеніміз жөн. Қазақстан Республикасының мемлекеттік әнұраны 2006 жылы қабылданды. Шәмші Қалдаяқов пен Жұмекен Нәжімеденовтің «Менің Қазақстаным» әні аз кем өзгерістен кейін мемлекеттік рәміздер қатарына қосылды. Жаңа гимн ең алғаш рет елбасын ұлықтау рәсімінде орындалды.